Өңір жаңалықтары. Ақтөбе облысының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласының әлеуеті өңір басшысы Бердібек Сапарбаевтың қатысуымен өткен жиында айтылды. Тұрғындарды газбен, электр жарығымен және ауызсумен қамтамасыз етуге қатысты мәселелер қаралды. Бұл жөнінде толығырақ тілшіміз Әлия Оразайдың бейнематериалында. Жиын Қазтрансгаз акционерлік қоғамының ғимаратында өтті. Алдымен өңір басшысы Бердібек Сапарбаев тұрғындарға қызмет көрсету жүйесінің жұмысымен танысты. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының басшысы Жанат Жұбанышевтың айтуынша, былтыр 2015 жылмен салыстырғанда облыс халқының табиғи газбен қамтылу үлесі 2,1%-ға артқан. 10 елді мекенді толығымен газдандырдық. Оның ішінде 16 жылы 3 аудан орталығын газдандырдық, ол Ойыл, Комсомол және Арғыз аудандары. Және де 16 жылы облыс бюджетінен газдандыру бойынша 30 жобаға 628 миллион қаражат бөлінген болатын. Жалпы алғанда 17 жылы облыстық бюджет қаражаты есебінен Ақтөбе облысының елді мекендерін газдандыру бойынша жаңа жобалар іске асыруға 358,1 миллион теңге бөлінді. Су құбыры желісінің ұзындығы 3537 шақырымды құрайды, оның 38%-дан астамы қайта жөндеуді талап етеді. 2016 жылы облыс орталығының жылу желілерін жаңғырту бойынша бірқатар жұмыстар атқарылды. 13 жобаны жүзеге асыруға 3,7 миллиард теңге қаражат бөлінген. Нысан бойынша жобалық сметалық құжаттамалар әзірлеуге 42,6 миллион теңге бөлінген болатын. Ақтөбе қаласының жылу жүйесін жаңғырту мақсатында 2017-2018 жылдары 11 жобаны іске асыру үшін Трансэнерго акционерлік қоғамы мен Еуропалық қайта құру және даму банкісі арасында 3,1 миллиард теңгеге несиелік шарт жасалынды. Бүгінгі күнде Трансэнерго акционерлік қоғамы мен Қазтеплоэнергомонтаж мекемесі жалпы ұзындығы 2 километр Әлжан ауданындағы жылу желілерін қайта жаңғырту келісім шарт жасалынып, бұл жоба осы жылдың желтоқсан айының 4-інде аяқталу көзделініп отыр. Басқарма басшысының есебін тыңдай келе, облыс әкімі кей аудандардағы иесіз қалған электр желілеріне қатысты мәселені де қозғады. Мұғалжар ауданында, былтыр сол жөнінде айтып едім, анау Қайында деген елді мекенде, сол жеріндегі несі сеттерінің хозяиндары жоқ, соның кесірінен ана елді мекенде көбіне свет болмай қалады. Қайыңды алтынды екі ортасындағы 35 киловатт желінің хозяины табылып, жемына энерго. Қазіргі уақытта энергосистемамен шартқа отырып, оның жөндеу жұмыстарын жүргізілген уже. Ол қазір энергосистемамен договорда отыр уже. Әр тұрғынның үйінде жылу, су, жарық дер кезінде болуы тиіс. Осылай деп облыс әкімі аймақтағы коммуналдық шаруашылыққа жауапты басшыларға міндет жүктеді. Бұл тұрғыда күрмеуі шешілмеген мәселе жоқ. Дегенмен билік әрқашан сапалы қызмет көрсетуді назарда ұстауы керек. Қауіпсіздік мәселесі де естен шығарылмауы тиіс. Біраз жұмыстар жасалынып жатыр. Бұрынғымен салыстырғанда қарыздың енді көлемі төмендеп келеді, но бірақ әлі де болса біздің кейбір коммуналдық мекемелердің қарыздары бар, аудандарда қарыздары бар, біз осымен жұмыс істеуіміз керек. Біз халықты, кәсіпорындарды, мекемелерді алған өздерінің қызметтеріне дер кезінде қаржыны төлеу жөніндегі тәртіпке, мәдениетке үйретуіміз керек. Әлия Оразай, Арман Досмағанбетов, Қазақстан.